Айранның қандай пайдасы бар? Айран сүттен жасалатын ағарған. Айранның адам ағзасына пайдасы мен қасиеті мол. Мәселен, адам түрлі тамақтардан уланған кездерде де айранды қолданады. Себебі бұл өнім ағзаны тазартып қана қоймай, өзінің дәрумендерімен емдеп жазады. Ауруға қарсы тұру қажырын көтереді. Медицина тілімен айтқанда жедел жәрдем ас. Ал бұл сүт өнімін арнайы ашытқы арқылы дайындайды. Анығырақ айтсақ, сүтке қамжылы кезінде ұйытқы салып, 3-4 сағат жылы жерге қояды. Айранның ұйытқысы қою болған жөн. Жалпы, айран Қазақстанда, Орта Азияда, Қырымда, Кавказда кеңінен тараған тағам болып саналады. Сондықтан болса керек, бұл тағамның шығу тарихын әр ел өздерімен байланыстырып алған. Бірақ анығында айранның нағыз төркіні Қазақ елі. Айранның құрамы сүтке ұқсағанымен, ұйытылған соң пайдалы дәрумендерінің саны анағұрлым арта түседі. Сондықтан болса керек, шөлімізді қандырады, әрі тойымды тамақ. Қазақтың ең танымал ұлттық тағамдарының бірі айран қасиетін барша қазақ біледі. Кешкі астан соң міндетті түрде бір кесе айранды тұтынғаныңыз жөн. Бұл асты қорытуға көмегін тигізеді екен. Кішкентай нәрестелерге де айран берген, ауру сырқаудан сақ болсын деп. Жүкті әйелге де осы тағамды тұтынуға кеңес берген. Кез келген тағаммен бірге келген қонақтың алдына ағарған айранын ұсынған. Бұл қонақжайлылықтың белгісі. Осылайша қазақтың дастарханынан айраны үзілмей келеді. Ұзақ жолға шығар кезде де айранның рөлі ерекше болған. Тіпті үйге жылан кіргенде де басына ақ құйып шығарып салған. Ғалымдар аты суық ауруларды да осы айранымыз емдегенін айтады. Емдік қасиетім ол сусынды жақтырмайтын адам ағзасы жоқ. Бұлай деп отырғанымыз да сол сүтті ұнатпайтын адамдар да кездеседі. Себебі олардың ағзасы сүт құрамында кездесетін лактоза деген элементті көтере алмайды. Салдарынан ішке бу сияқты аурулар пайда болады. Ал айранның мұндай реакциясы мүлдем жоқ. Қайта мұны ішкен адам әлденіп, қауқары арта түседі. Құрамында пайдалы дәрумендермен қатар калий мен кальций бар. Бұлардың қандай рөл атқаратыны да белгілі. Д дәрумені де бар. Сүйектің беріктігін қатайтып, бұлшықеттерді нығайтады. Бұл аз десеңіз, асқазан жолдарын емдеп, ішек ауруларыңызды жазады. Көздің көру қабілеттілігін арттырады. Ал А дәрумені тері қабатының жұмсақ әрі әдемі болуына жағдай жасайды. Ал фосфор түрлі инфекцияларының алдын алып, жұқпалы дерттерден сақтайды. Айран әрдайым диетологтардың кеңес беретін ас мәзірі. Құрамы күрделі болғанымен, соңы семіздікке алып келмейді. Себебі ағзаға түскен айран өзге тамақтарды қорытуға белсенді. Айран ұйқысыздық дертінің де алдын алады, яғни жүйке жүйесін де емдейді. Тіпті ота жасалған адамдарға да айранды ішкізу бұл ағзаның тез жазылуына әкеледі. Ал сіз қандай айран ішесіз?